Грузия азаматтарына өз елінде пәтер жалдап тұру қиындап кетті. Бұған наурыз айында жылжымайтын мүлік бағасының күрт өсуі себеп болып отыр. Қазір нарықтағы жағдай тұрақтала бастады, бірақ пәтер жалдау ақысы жергілікті тұрғындардың табысына сәйкес емес. Баға неліктен үш есе артқанын осы елдегі әріптесім тарқатады. Бұл Тбилисидегі ең беделді аудандардың бірі. Қазір мұнда пәтер жалдау өте қымбат. Наурыз айында баға 3 есе артты. Өйткені Ресей, Беларусь және Украинада мыңдаған мигрант келген. Ал олар қала орталығында ыңғайлы ауданда тұрғысы келеді. Бұған дейін мұнда бір бөлмелі үйді жалдау 300 доллар тұрса, қазір орташа баға 1000 долларға жетті. Аренда по Грузии, но в основном... Грузияда негізінен Тбилисиде пәтер жалдау ақысы 30%-тен 50%-ке дейін өсті. Әсіресе бұл эконом класындағы пәтерлерге әсер етті. Өйткені олар ең арзан тұратын. Қазір оны жалдау 2-3 есе қымбаттады. Бағаның өсуі Грузиядағы қарапайым тұрғындарға кері әсерін тигізді. Әсіресе студенттерге оңай соқпай тұр. Олар 2 аптадан бері жатақханамен қамтамасыз етуді талап етіп, сессияны тұрғылықты ауданда немесе онлайн тапсыруға мүмкіндік беруді сұрайды. Артық пайда тапқысы келген пәтер иелері де жерлестерін аяйтын түрі жоқ. Шетелдіктерге қымбатқа тапсыру үшін жалға берген баспанасын босатуды талап ететін болған. Бір мезгіл Батумиде тұрдым, ал Тбилисиге қайтып келгенде пәтер жалдау тым қымбаттап кеткенін көрдім. Пәтер иелері ең алдымен ақшаны ойлайтыны дұрыс емес. Әр пәтердің бағасы жергілікті тұрғындардың қалтасына сай болу керек деп санаймын. Жаз мезгілінде саяжайларда жалдау да қымбаттап кетті. Қаланың шетінде жер үйдің бағасы 3000-дан 12000 долларға дейін көтерілген. Алайда мамандар бұл уақытша құбылыс дейді. Өйткені келісімшарттың 70%-ы жарты жылға жасалған, ал мигранттар бұрынғыдай көп деп келіп жатқан жоқ. Яғни күзге қарай пәтер жалдау ақысы арзандайтын түрі бар. Ернат Мелісұлы, Бекболат Тұрмахан, Юлия Тужилкина, хабар 24, Грузия, Тбилиси.